Рухани жаңғырудың жолығы пәзіресе ауқымды жобаның бірі туған жер бөлімі. Мұндағы мақсат өскен өнген азаматтарды туған өлкеге көмек қолын созуға шақыру. Сол арқылы өскелең жастардың бойында патриоттық сезімді дамыту. Осы себептен де бүгінде облыста түрлі іс-шаралар өтіп жатыр. Соның бірегейі бүгінгі конференция. Тараз мамандандырылған колледжінде өткен жиында туған жер тақырыбында баяндамалар жасалды. Дөңгелек үстел және жиындар өткізудегі мақсат елбасы мақаласының мәнін түсіндіру дейді көпшілік. Сондықтан тәрбиелік мәні зор шаралар алдағы уақытта да жиі өткізілмек. Ал білімгерлер өз кезегінде туып өскен жерін есіне алып, ыстық ықыластарын жеткізді. Елбасымыздың рухани жаңғыру атты бағдарламасына үлкен септігін тигізеді деген ойдамын. Және мен қуаныштымын, осындай жиі конференция өтіп тұрса деген ойдамын. Маған туған жер махаббатын жайлы айтамын, және сол туралы өлең жұмақтары жазған болатын, сол туралы айтамын.